Бүгін Астанада Қазақтелеком акционерлік қоғамы, телекомпания және Финтур Холдингс BV мен KCL акционерлік қоғамының 75% акциясын сатып алу туралы келісімшартқа қол қойды. Келісімшартқа қол қоюға дайындық барысында жетекші байланыс операторының мамандары KCL компаниясының қызметін кешенді түрде тексеріп, инвестициялық әлеуетіне талдау жүргізген. Қазақстанның телекоммуникация саласын одан әрі дамытуға бағытталған жоба төңірегінде тілшіміз баяндайды. Ірі байланыс операторын сатып алу жөнінде келісім бір жыл бойы жүрді. Бүгін тараптар арнайы келісімге қол қойды. Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қорының басқарма басшысы Ахметжан Есімов бұрынғы басшылыққа атқарған жұмыстар үшін алғыс айтып, келісімнің телекоммуникация саласына серпін беретіне сенімде екенін жеткізді. Бүгін биржаның ішінде сол мәлімет шығады. Біз тарифті көбейтпейміз, енді сол жұмысты ары қарай істей береміз. Бірақ соған қарағанда енді біздің абоненттер жаңа қызметтерді көре алады. Сонымен қатар байланыс операторы 3 жыл бойы қолданыстағы тарифтік жоспарларды сақтап қалуға міндетті. Және де 2021 жылға дейін ауылдық елді мекендерді 4G желісімен қамтамасыз ету көзделеді. Біздің стратегиямыз кіргенде енді түгел абоненттерге енді жаңа интернет тарифтер, жаңа сервис қызметтер соны көрсетейік деп жатырмыз. Біз енді бастағанда Altel 4G болған кезінде біз көрсеттік қалай интернет жұмыс істеуге болады енді. KCL-дің ішінде де біз мындай қазір істей аламыз. Ендігі ретте 2021 жылдың соңына дейін 5G қызмет көрсету үлгісін енгізу жоспарланып отыр. Компания алдымен ел тұрғындарын жылдамдығы жоғары интернетпен қамтамасыз ету және ауыл мен қала арасындағы цифрлық теңсіздікті азайту мәселесін шешпек. Айнұр Ақылбайқызы, Нұрғали Мамырбаев, хабар 24, Астанадан.